Қайырлы күн, достар. Мен Жантол Тілеуінбек. Мен қазуға ақылы бөлімге түсіп, жақсы оқыған нәтижесінде грантқа ауыстым. Осындай мүмкіндіктер сыйлаған Қазақ ұлттық университетін жетістіктеріне бүгін таныстырып өтейін. Ал кеттік. Оқу ордасында білім мен ғылым бойынша көптеген жұмыстар атқарылды. Нәтижесінде қазу халықаралық рейтингтерде топ жарды. Азия University Rankings халықаралық рейтингісінің қорытындысы бойынша қазу Қазақстанда көш бастап, Азиядағы үздік 30 жоғарғы оқу орындарының қатарына қосылды. Қазу қалашығы күннен күнге көркейіп, дамып келеді. Биыл қазу құрылысының екінші кезеңін іске асыру жұмыстары бастау алды. Жуырда біздерге, яғни білім алушы жастарға арналып, әр қайсысы 1060 орындық, жалпы 3180 орынға арналған 3 жатақхананың іргетасы қаланды. Бұл біз үшін үлкен қуаныш. Біздің университетте жаңадан 3 жаңа жатақхана салынып жатыр президенттің тапсырмасымен. Және де бұл студенттерге өте үлкен қолдау және де мүмкіндік болғасын, біз өте қуаныштымыз және де ризамыз. Қазу Стамбул және Бішкек қалаларында өз филиалдарын ашты. Университетте өткен жылдан бері МИФИ ұлттық ядролық зерттеу университетінің филиалы жұмыс істейді. Ал биылғы басты жаңалықтардың бірі мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың бастамасымен қазуда Қытайдың солтүстік батыс политехникалық университетінің филиалы ашылды. Бүгінде қазу ғалымдары 100-ден астам инновациялық жобаларды іске асыруда. Соның бірі әртүрлі табиғи өсімдіктерден жасалған емдік табиғи шай. Бұл шай пайдалы әрі өте дәмді. Орталығымыздың негізгі бір зерттеу бағыты ол өзіміздің мына отандық дәрілік өсімдік жусан болып табылады. Жусан бізде 81 түрі таралады Қазақстанда, 19-ы эндемик жусан. Қазақстанда ғана өсетін жусан түрлерінің диабетке қарсы 95% белсенділік көрсетіп жатыр. Ал енді сонымен бірге диабетке де, тымау вирусына да 90-нан жоғары белсенділік көрсеткен жусандар бар. Оны ары қарай зерттеу, анықтау біз ғалымдардың жұмысы деп есептеймін. Ағымдағы жылы қазу ғалымдары тиімді экобояуды нарыққа шығарды. Улы заттарды ыдыратудың тың әдісін ойлап тапты. Сондай-ақ қазудың жас ғалымдары диеталық нан өнімдерін әзірледі. Қазу ғалымдары жақында бағдарламалық нысаналық қаржыландыру байқауында 3,8 миллиард теңгенің мегагрантын ұтып алды. Биыл қазу жанынан ми институты құрылды. Елімізде алғаш рет аталған нейроғылым орталығында миға іргелі және қолданбалы зерттеулер жүргізілетін болады. Жыл басынан бері университетте түрлі халықаралық ғылыми тәжірибелік конференциялар, симпозиумдар, кездесулер ұйымдастырылды. Жазда Ақтау қаласында өткен универсиадада қазу спортшылары 39 алтын, 27 күміс, 22 қола медальға қол жеткізіп көш бастады. Қытайдың Чэнду қаласында өткен жазғы универсиада жарысында қазудың жас спортшылары жоғары нәтижелерге қол жеткізді. Оқу ордасының спортшылары біздің мақтанышымыз. Мен қара шаңырақ қазу студенті болғаныма мақтанамын. Күннен күнге жаңарып, өсіп келе жатқан қазудан алған білімнен жаңа белестерді бағындырамын деп сенемін.